Мектепке жол. Осындай атаумен аймағымызда республикалық акция басталды. Соған орай, Орал қалалық білім бөлімі бұқаралық ақпарат құралдарымен кездесіп, барша азаматтардың қайырымдылық шарасының аясында демеушілік жасап, қол жетік отбасыларға балаларын жаңа оқу жылына дайындауға көмектесуге шақырды. Шаһарымызда бүгінде осындай санаттағы 2000-нан астам отбасы тіркеліп отыр. Акцияны өткізудегі басты мақсат мектеп жасындағы балаларды оқумен қамту, әсіресе күн көрісі төмен отбасы балаларына әлеуметтік көмек көрсету. Жаңа оқу жылында мектеп табалдырығын алғаш аттайтын бүлдіршіндерді мектепке бірлесе дайындау. 2012 жылы аталмыш акция барысында 15 мыңнан астам балаға 59 миллион теңгеге материалдық көмек көрсетілсе, оның ішінде демеушілер 27 миллион теңгеге қол ұшын берген. Осындай көмекке зәру және басқа да тіркелмеген немесе сабаққа құлықсыз балалармен жұмыстану осы акцияның шеңберінде қарастырылып отыр. По городской системе образования. Қалалық білім бөлімінде 2000-дай әлеуметтік көмекке зәру отбасы тіркелген. Бізде оларды қажеттілікпен қамтитын арнайы қор жұмыс жасайды. Оның көмегімен біз канцтоварлар, мектеп киімі, тамақтану ақыларына білім бөлімінің бюджетінен 2%-дай қаражат бөліп отырмыз. Биылғы жылы қалалық бюджеттен бірінші сынып оқушыларына мектеп киімін сатып алуға 17 миллион теңге бөлінген. Білім бөліміндегілер басқосу барысында 1 тамыздан бастап мектептерде дайындық курстары ашылатындығын хабарлады. В течение месяца в школе, значит, нужно посетить. Бір ай ішінде ата-аналар балалармен бірге курстарға баруы керек. Тамыз айының соңында оның нәтижесі шығады. Мамандар ол кезде ата-анаға баласының 1 сыныпқа баруға дайын еместігін айтып кеңес береді. Күн сайынғы оқу үрдісі 15-20 минуттық уақыт алады. Оның ішінде қағаздарды қиып, жапсыру үйрену, әуен тыңдау сияқты үрдістер қарастырылған. Қалалық білім бөлімі қалталы азаматтарды мектепке жол акциясына бір кісідей атсалысуға шақыруда. Мектепке жол акциясы биылғы жылы 1 тамыздан бастап 30 қыркүйекке дейін болашақты біз бірге жасаймыз үндеуімен өтетін болады. Эльмира Рахмешова, Айболат Жағыппар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы.